Армалталар, жиған тергенімізді Каспиде сақтау қауіпті ме? Клиенттердің қаражаты түгелдей өз қалпында. Коронавирустың жүйкемізді жұқартып жатқаны қаншалықты рас? COVID-19 пандемиясының әр екінші адамның психикасына әсер ететін көрсетті. Жақын арада еліміздің 100% интернетпен қамтылатына министрдің өзі сенбей ме? Это зависит конкретно локации. Ауыл шаруашылығы министрлігінде ауыл өмірін мүлде білмейтін адамдар қалай жұмыс істейді? Специальность? Экономист международник и инженеров по автоматизации. Ну все понятно. Енді ол международник болғаннан кейін қайдан біледі? Сиыр қайда, жылқы қайда, тауық қайда? Ауыз сумен қамту үшін бөлінген миллиардтаған ақша қайда кетті? Бүгін алыстағы ауылдарда Қызленбек ауылы, Май ауылы, Ақжар ауылында мүлдем су жоқ. Қазақстандықтардың жүйкесі сыр бере бастапты. Олардың психикалық күйзеліске ұшырауына коронавирус кінәлі екен. Себебі пандемия кезінде мамандардың кеңесіне жүгінгендердің қатары күрт көбейген. Аймақтық психикалық денсаулық орталығы жедел мәліметтерін психология көмек көрсету сайттарын жұмысын ескере отырып, психикалық ауытқылары бар адамдардың мамандырылған көмекке жүгінудің өсу байқалады деп айтуға болады. Бұл алдын ала тұжырымдар халықаралық жарияланымдарды баяндалған алдын ала зерттеулерінде расталады. Қызыл Крест жүргізген сауалнамалық COVID-19 пандемиясының әр екінші адамның психикасына әсер ететін көрсетті. Енді діңкесі құрығандарды жақсы түсінуге болады. Қарапайым ПТР тесттерді жүйкені бостан босқа жұқартып отыр. Оның үстіне жалған нәтиже берсе қайтесіз. Мысалы, Шығыс Қазақстандағы жеке меншік зертханаларда расталған 100 нәтиженің тек 19-ы ғана шынайы болып шықты. Есть такие факты, мы сейчас их расследуем и разбираемся. В части того, что если, например, есть положительный результат у частных, но при переподтверждении он получается отрицательным. Такие факты имеют место, мы тоже этим вопросами занимаемся. Науқастарды ауруын жасыратын болыпты. Әсіресе Нұр-Сұлтанда коронавирус жұқтырғандар байланыста болған адамдары туралы жалған ақпарат айтып жүр екен. Тұрғылықты жері мен жұмыс орны да шындыққа жанаспайтын көрінеді. Соңғы уақытта коронавирустық науқастарының фактілері жасырудың және тұрғылықты жері мен жұмыс орны бойынша сондай-ақ жақын байланыста болғандар туралы жалған ақпарат берудің жиілеуі байқалады. Осылайша ошақтарды оқшалау бойынша эпидемияға қарсы іс-шараларды уақытылы жүргізуге мүмкіндік бермейді. Каспий қосымшасына қатысты жалған цифраларда сәрсенбіде жұрттың есін шығарды. Бар жиған тергені ізім ғайым жоқ болып кеткен кезде не істерін білмей қалды. Айтпақшы, бір түнде миллионер тіпті миллиардер атанып қуанғандар да бар. Туындаған техникалық ақау салдарынан клиенттердің шоттарында қаржы көлемі қате көрсетуде. Өкінішке қарай картамен төлем жасау, банкоматтардан ақша шешу сынды бірқатар қызметтер уақытша қол жетімсіз. Қазір компания барлығын тез арада қалыпқа келтіру үшін жұмыс жасауда. Әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде мұның кибер шабуыл екені туралы жалған ақпарат тарады. Ешқандай кибер шабуыл болмағанын хабарлаймыз. Клиенттердің қаражаты түгелдей өз қалпында және ақау ретке келтірілгеннен кейін қосымшада дұрыс көрсетіледі. Бұл қарбаласқа ауылдағы ағайын қатты бас қатырмаған да шығар. Қосымшадан шыққан ақауды әдеттегі байланыстың нашар болуымен байланыстырған да болар. Бір ғана таяқшаның жылтың етуі олардың төбесін көкке жеткізері сөзсіз. Одна долька сигнала, то что ловит, это уже означает для по стандарту, что интернет, как говорится, ловит. И есть определенная связь. Но мы понимаем, что этой связи недостаточно для того, чтобы, в принципе, качественно работать в интернете и пользоваться услугами. Поэтому мы говорим, что на сегодня есть две проблемы. Это нет четких требований по качеству интернета. Жауапты министрліктің мұндай кемшілікті мойындағаны ерлік әрине. Әлде расымен енді ғана байқады ма? Бір түсінгенім, ведомство іске шындап кіріскен сияқты, бірақ еліміз интернетпен 100% қашан қамтылады деген сұрақтың жауабын министрдің өзі білмей отыр. Это зависит конкретно локации. Если, например, в Нур-Султане, мы в Нур-Султане решим проблему в ближайший год. Но если это говорить об сельских населенных пунктах, и там конкретно, как говорится, в конкретном ауле, например, Бескарагай, там, как говорится, повысить качество, там, где нет вообще никаких, как говорится, возможностей, конечно, тут вопрос возникает такой. Государство готово ли сотни миллиардов тенге тратить на то, чтобы там 50 человек подключить к интернету и в конкретном ауле?
Мусин Мырза аз да болса, ауылдағы жағдайды біледі екен. Ал экология министрі жақын арада сол Шалғайдағы елді мекенге баратын сияқты. Мәжіліс төрағасы Мырзағалиевке 2-3 ай ауылда тұрып қайтуға кеңес берді. Заң жобасын осындай нормасын оқыған кезде ойлайсың. Бұл норманы жазған адам ауылды болды ма? Болмаған шығар. Шіркін, осы норманы жазған маманды 2-3 айға ауылға жіберсек қой. Сонда тауық пен сиырының айырмашылығын түсінетін болар. Қалай ойлайсыз, министр мырза? Дайынбыз, Нұрлан Зайроллаұлы. Дайынсыз ба? Жақсы. Кодексті қабылдағаннан кейін барып келіңіз ауылға. Депутаттардың шамына тигені заңдағы барлық үй жануарын декларациялау мәселесі. Экология министрлігі тұрмақ, ауыл шаруашылығына жауапты ведомствоның өкілдері де ауылда болмаған секілді. Ну, а вы как могли завизировать Министерство сельского хозяйства такой документ? Может быть, и не читали. Согласен, будем дорабатывать эту норму. А вы давно работаете в Минсельхозе? 2 месяца. А вы откуда пришли туда? Я отвечаю за цифровизацию. Вы откуда пришли в Минсельхоз? Я из бизнеса пришел. Из какого? Сельскохозяйственного? Нет, телекоммуникация, IT, интеграция. А вы по специальности кто? Инженер, экономист. Что заканчивали? КазГАУ и... Специальность? Экономист-международник и инженер по автоматизации. Ну, все понятно. Енді ол международник болғаннан кейін қайдан біледі? Сиыр қайда, жылқы қайда, тауық қайда? Осындай норма жазғаннан кейін ауылда тұратын азаматтар қалай жұмыс істейді? Айналайын, түсінетін боларсың. Нығматулиннің бұл алғашқы кеңесі емес. Маусым айында ғана өзен мен ауаның ластану деңгейін ажырата алмай, мәжілісмендерді әбден шатастырған Мырзағалиев мырзаға экологиялық білімін жетілдіру керектігі айтылды. Это в первую очередь мы говорим о трансграничных реках. Слушай, что вы сейчас несете, извините? Кто вас спрашивает про мониторинг рек? Идет речь о статье, как я понял, Ирина Сергеевна. Мониторинг состояния загрязнения атмосферного воздуха. Министр экологии разницу не видит. Мониторинг атмосферного воздуха и мониторинг рек. Вам выделили средства. Государство вам, как менеджеру, дало деньги. Вы 100% освоили. При этом допустили снижение прямых целевых индикаторов в сфере экологического мониторинга атмосферы. Рядом Темиртау, черный снег. Усть-Каменогорск, какая экология. Освоение средств должно значительно улучшать качество жизни людей наших. Магзум Марадж, занимайтесь, пожалуйста. Если не понимаете это, попросите министра образования, пусть он вам лекции организует в университетах на тему экологических вопросов. Ал Кереку өңірінің тұрғындары Магзум Мырзағалиевті алдап кетті дейді. Жазды күні министр май ауданына келгенде су құбыры іске қосылды деп жалған ақпарат берілген. Арада 2 айдан астам уақыт өтсе де 24 сағат үздіксіз су ішіп отырған тұрғындар көрінбей. Мағзым Мырзағалиев мырзаны бас қылып бүкіл Қазақстан халқын алдап қойды. 15 ауылға күні-түні су беріліп жатыр 24 сағат тегін деп. Бүгін алыстағы ауылдарда Қызыленбек ауылы, Май ауылы, Ақжар ауылында мүлдем су жоқ. Ауданның орталығы Көктөбенің өзінде жартысында бар, жартысында жоқ, әлі қазылып атыр. Бұл жұмыс бітті деп актісі жасалып біткендігі жөнінде миллиардтаған ақша аударылып кеткен. Тақырыпқа тұздық болсын, еліміз сапалы ауыз сумен тек 5 жылдан кейін толық қамтылады. Оған дейін жыл сайын 100 миллиард теңгеден бөлініп отырады. Жалпы елде орталықтандырылған сумен жабдықтау қалаларда 97.2%, ауылдарда 86.4% құрайды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 2025 жылға қарай халықтың 100% сумен жабдықтау қызметін қамтамасыз етіледі. Осының арқасында біз халықтың сапалы ауыз суға қол жеткізу мәселесін толығымен шешеміз. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабарымыздың кезекті шығарылымына лайк басыңыздар, пікіріңіз болса комментарий қалдырыңыздар, бірге талқылаймыз. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, жақсылықта жолығайық.